Атырауда 48 адам инфекция жұқтырған. Қауіпті індеттің тәуліктік көрсеткішіне байланысты облыс аймақта. Санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің мәліметінше, шаһарда қауіпті дертке шалдыққан 10 адам тіркелген. Теңіз кенішінде 36 адамнан болса, Құрманғазы және Индер ауданында 1 адамнан инфекция анықталған. Он науқаста ауру симптомды түрде өтуде. Соңғы мәліметке сәйкес, өткен тәулікте коронавирус инфекциясынан 50 адам емделіп шықты. Қазіргі уақытта 150 адам үй жағдайында емделуде. Облыстық инфекциялық стационарда 80 науқас, ал аудандардағы инфекциялық стационарларда 16 адам ем қабылдауда. Теңіз кенішінің инфекциялық стационарында 310 адам ем қабылдауда.